Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Бюджетный кроссовер сұрағандарға, міне, идеальный вариант: Mitsubishi ZS моделіндегі 2023 жылғы жүрілмеген қалалық кроссовер. Қараңыздаршы, осындай әдемі дизайнда, штатные диски, повторитель, бесключевой доступ, үстінде рейлинги, 1.5 атмосферный двигательмен, камера заднего вида, задние парктроники. 2024 модель, мындай әдемі велюровый салонда, полный электропакет машина, бесключевой доступ. Қараңыздар, осындай әдемі, керемет дизайндағы көлік, полноценный мультируль, үлкен магнитола, камера задний видпен, кнопка старт стоп, кондиционер, автомат коробка, автохолд, электроручник. Мындай әдемі дизайндағы екі кілтімен, екі подстаканнигімен. Қараңыздар.